Қайырлы күн, құрметті оқырмандар, құрметті Сабақ онлайн каналының оқырмандары. Бүгін мен сіздермен күнделікті бөлісетіндей сабақ емес, бүгін сіздерге әлем жайында қызықты фактілерді жинап алып, назарларыңызға ұсынамын. Кеттік ендеше. Бірінші факт. Әр 2 минут сайын біз 19 ғасырда жасалған барлық суреттерден көп есе сурет түсіреміз. Екінші факт. Египеттік пирамидалар салынғаннан 1000 жыл өткен соң ғана мамонттар жер бетінен жойылды. Келесі, АҚШ-та Макдональдс ресторандарынан гөрі кітапханалар көбірек. Тиіндер еңбек жаңғағын қайда көмгенін ұмытатындықтан жыл сайын жүздеген ағаштар өседі екен, оқушылар. Назарларыңызға келесі факт. Әліпбидің реті неліктен А, Ә, Б болып орналасқанын әлі ешкім білмейді екен. Келесі факт, оқушылар, естеріңізде болсын. Банан, қарбыз және авокадо бұл жидек. Күн сайын жер бетінде жаңадан 33 тауар жасалады, соның 13-і ойыншық. Назарларыңызға соңғы факт. Әдетте фастфуд желілерінде жылдам ырғақта әуендер қосылып қойылады. Адамдар мұндай әуенді естіген кезде тағамдарын жылдам жейді екен. Осылайша іштегі орындар да тез босайды. Сабақ онлайн каналына жазылып қоямыз. Сау болыңыздар.